Hı? 12 мың теңгеден каждый машина да? 12 мың 900 ғой, 12 мыңнан барады, иә. 12 мың бір іста. Ау. Мына Орал өңіріне қош келіп отыр екен. Ау. Негізге направление енді мына Абаттың туған күні. Ал берелі жас құтты болсын Абат. Денсаулығы мықты болсын. Рахмет, рахмет. Көздің қарашығындай балаларыңыздың қызығын көріңіздер. Амин. Олардың рахатына бөленіңіздер. Ойынша қонақ ас деп дос алыстан келген достарға дастархан жайып жатсын. Дастархан әрдайым да жақсылыққа қуанышқа жайылсын. Айбекке қош келдіңіздер. Сіздердің орындарыңыз әрқашанда төр. Біздердің өзіміз қуаныштымыз. Сіздермен дос болғанға, бірге оқығанға, бұрында бір алланың сыйы болар. Сіздермен табыстырып енді негізі оқып кетуін кеттік те, бірақ та кейіннен бәрімізді табыстырған марқұм қанат еді. Иә. Шыны керек сол әзімшоғын өмірінде сол достықты орнын жақсы білген азамат еді. Бірақ оны жатқан болар осы таныстырып әрі қарай бері қарай жалғастырып кетті ғой. Енді бұрыннан да араласымыз болғанмен де. Ал қош келдіңіздер. Қош көрдік. Бана айтып жатырмын ғой, шыны керек осындай қуанышқа бана көшенің бір қаланың ана шетінде тұрып тұр анасын тобын асыл тобын келмей қатып отырған үлкен азаматтық енді кіндік баланың папасымыз мен мамасымыз деп енді сол жауапкершілік әрі достықтың сезімін бір тілегімізді айтайық деп келіп жатырған. Енді әбеке туған күніңіз құтты болсын, мерейтойыңыз жастарыңыз құтты бола беріңіз. Енді бар жақсылық тілейміз, аман отырыңыз, жан дүнияңызбен баршаңызбен бана күндіз талай тілектер айтылып жатқан болар, соның бәрі алла тағала періштенің құлағына шалынсын. Келін алып кетуге екеуміз бар. Алып кетуге жақын екеуміз бар. Құзатысуға келгенде ол келетініңіз. Осы күнгі бір келген жоқ сол бізге де? Жоқ, жете алмадық. Жете алмадық онда. Ертең ауылда болмадың. Келін алып келуге кеткенде уже біз ұстағанда бала сезесі бар конкретно қошың келді әңгімелеріне сөздеріне көрген сөйлеген сөздеріне. Енді мен енді болдым мен қайда әндерге ненің теңіздің жағасына сәлеметсің несі ашылып қалады дастарханы закускалары не жеді тұр закуска ана біраздан кейін жеземіз болдым деді енді күліп асыңыз жұмыстасың бар Клара Әлбековна деген 47-ші мектепте ауылда жұмыс істеп кетті. Содан бір неге келіп кітапханаға келеді, мен 47-ші мектепте кітапханашы болып істеймін. Кішкене ана ол кісінің отыратын жері салқындай, кітапханаға келіп отырады. Немересі ма, жиендері ма, соған келіп сабақ оқытады. Сосын бір күні айтты, мен балам үйленейін деп жатыр, маңғыстауда қыз алады дейді. Сосын бір кезде де сұранып тұр, келі қалай тойыңыз болмасы, иә болатын болды, құда түсіп келдік Ақтауға барып. Менің інімнің бір несі бар екен дейді, группаластары бар екен, сол үйдінде болдық. Мә, үйлері күшті екен, кілең сияқтығын посудасы қойды деді. Сосын мә, иә күшті болған кісі деді, мә, мен ана жақта достарымыз бар, олардың үйінде де кілең сияқтығын посудасы қалай дәрісің. Осыны айтыңда аттары олардың бір сөйде Амантай Саневаш деген менің жолдасымнан группа бар. Қалай қалай дәл дәл сол үйде болдық. Клара апалар мінесім иә осы кісілер үйінде болды. Екеуміз бір кісіні әңгімелеп отыр екен. Сенің апаңыздер ғой. Ол кісінің қызы ғой. Ә, екеуің де біреуге айтып отыр ғой. Иә, мен сендер де айтып отырмын. Динара қазір істеп жатыр бізде, Динара. Иә, жиен қарындас. Иә, ол кісінің қызы. Ой, қызық ай. Апайыңыздың айтып жүрсе рахмет, біз айтып жүрсе. Мә, айтқанда, иә, сөйтіп айтып отырмын, мәкен, мә, өзіңе достарымсың да. Әлі айтады ғой. Әлі айтады ғой. Сау болсын, рахмет, мен ондай деген рахмет. Пандемия кезінде құда түсіп кеттік, мартта құда түсіп келдік. Сосын барып келін алып келу керек болды как раз. Сосын айтамын мен барып алып келу керек срочно. Машинаны мен мысалы бір
şimdi. Kaybı konstantı olsun. Aynen. Çok kolay rahmet. Ağustan. Ağustan'ın kendi başlayın. Ağustan'ımızda olsun. Ağustan'ın kendi başlayın. Ağustan'ın kendi başlayın. Ağustan'ın Той болатын кезде үйдің шаруасы бітіп қалды. Сен 60-қа толмағанда үйде жүрмейтін едің. Иә, негізі. Арасында сұрап тұрды ғой, ауат қалай, құрдас қалай. Е, өзі орысша сөйлейді, орыс жерінікі білдім. Жайлап потихоньку по-стариковски. Ты так не говори, мы еще не старики. Біздің ауылда бір адам бар, Әлібек сыган-сыган дейді, мен класс жетекшімін. Осы бір микрорайонда тұрып жатырмын ғой, мен ауаттым деген. Күйбалдар айтып отыр. Крутой микрорайонда де. Иә, иә. Бұрында мен бір рет неден автобуста келе жатсам, бір үлкен кісі келе жатыр. Сосын ана автобустың водителіне айта береді. Бала, мен тауық қорадан түсіріп кеттім. Бірінші рет келе жатырмын. Сосын ауатқа мақал болған, мен тауық қорада тұрамын ғой деп. Ол тауық қора деген қай жер? Осы птица фабрика ма? Көп көрмейтеріңізге. Бірінші шақыру бізің немдет, енді ретті. Ой? Ана үйімізде.
Sen beni bilip ol. Olsun başlaması olsun. Әмекең салып кеткен дара жол мен кеттім. Үйлеріңізде тек қана жақсылық болсын. Қазақстанымыз болсын. Әлі берсін тек жақсылыққа. Балдарыңыз бәрі аман болып, немереңіз қызығын көріп, шөбересіңіздер. Тек қана осы жерге жақсылыққа тілейік. Ойсың. Алыстан келіп отқан Амантайдың сәнеге көп көп рахмет. Конечно. Алыстан келіп отқандарыңызға сіздерге де үйлеріңізде тек қана жақсылық болсын. Өсіп келе жатқан Айқанат пен Айжанатты қызығын көріңіздер. Енді Арай мен Елмер енді өздері адам болып кетті. Олар деген сіздерге көмектесіп көрейік те. Иә. Бірге көрейік. Иә, соған жеткізсін. Бұрынғы группаластарымызбен бірге оқыған танысатын, оның үстіне Клара Альбекінімен жұмыстас болдым. Бір енді көп жыл бірге жұмыс істемесек те, бір түрлі қатты жылдан араласып кеттік. Енді общий язык тауып деген сияқты да, мына коллеги бүлке ғой, екінің бірімен еш сөйлесіп кете алмайсың. Сәне басын, сен реклама жасаған болып тұрсың осы. Сәне басын, сен реклама жасаған болсын. Нұрлыбек Әлібекович. Я бүйтіп қарап қойып едім, жаңа сол кісіні есіме келген деп бір қарағанда. Профильді қарағанда. Толғау деген. Міне, кітап қарап шығып отыр, өмір. Барлығы жақсылық тілеймін. Жақсы дастарханда кесейік, еңбегіңіз сау болсын. Тек қана осы жақсылықта кездесіп, армандарымызға жетіп, балдарымыз аман болсын, солардың қызығын бірге көрейік. Тек жақсылықта кездесіп. Әмин. Мен біраз күтті ғой, тағы бір. Енді қалған жерде 15 жыл тағы ұстап отыр. Бүйтіп жетіп. Енді мына біріншіден ұзыңға жеңеше. Көп көп рахмет. Осы келгенін аяғым жерге түсірмей. Иә. Күтіп алып тұрмын бір оғанда. Үстіне келіп. Аман. Енді мана бір айттым тілегімде, абатқа келмейтін жерім жоқ деп те тойға. Сен бірге Маңғыстауда 98 жыл келді, 8 жыл тұрды. Бірге өмір сүрдік, бірге жас семья болып, бір бірімізбен араласып, дос семья болдық. Бұлар балалы болды сол жақтан. Соған мен кіндік әке шеше болдым. Балдарының шығаруы, өсуі, соның бұның баласы атын жаңа мерген дейтін әкем бар ғой. Ат қойған мен әкем тұрған. Одан мен келмейтін жерім болған жоқ. Сондай құрметті абат дейтін әңгіме шыны керек. Ашқан аузын аржа көріп тұрған азамат қой. Абатқа сөз келтіре алмаймын ешқандай да. Ол енді ақ көңіл аңқылдаған. Ешқандай да бәрін адамға жайып сұратын азамат. Соған мен әлем тап болған. Енді аңқылдап адам бәрін деп шаше берген, соған поддержка берген әлия арасында қатты кетіп қалатын кездері болды. Соның бәріне мен ойлаймын, әлия екеуін бір алла тағала қосқан, соған қара әпкелерім ұл берген бұларға. Міне алла тағала содан міне соның куәсі бүгін біз келіп мана кімнің алмастың азамат болғанын көріп, құшақтап әкесін сүйгенін көріп, біз де босақ балдық бір. Себебі сол қуанышқа келу керек болды. Сосын енді ұзекеңе соқтың ғой телефон. Ұзеке осылай осы көрсекен білем. Екі баламен келдім егіздерімізбен. Бұларды алмасты көрсін, бірге танысын. Жаңа күнәу кетті үшеуі жаңа алмас үшеуі. Алмасымыз біздер осы жерде енді білмеймін енді Нұрлыбекпен біздер енді семьямыз қай үйге де ат бастарыңды тіреп келген кезде біздер қуанамыз. Себебі деген енді рахмет. Енді қорыққаннан келмейді ғой адам деген енді бір үйім бар деп осы жерде да сыйластықпен енді осы жерде бір досымыз бар бір үйіміз бар деп келеді ғой адам деген. Мен жаңағы соған өте қуанамын негізі. Иә, енді үйдің есігі ашық. Біздер енді ұзақан екеуміз екі жақта жүреміз жұмыста, бірақ сендер ойламаңдар, ойбай олар жұмыста болуы мүмкін, анда болуы мүмкін. Арайдың бос келе береміз. Иә, ондай әңгіменің керек емес. Театрымыз деген бір сөзіңіз. Иә. Екі үйіміз, Нұрлыбек бар, біздер бар, екі үй. Әрдайымда. Дайынбыз біздер. Енді мереке де келіп жатады, обалы не керек, соқпай кетпей жатады. Мереке не жатын мен. Соқпай кетпейді ол да, обалы не керек. Бәріміздің енді жаңағы шынымен де сыйластығымыз сондай жақсы, бірақ енді біздер енді кішкене Орал халқы кішкене былай енді Еуропа жаққа кішкене ауытып кеткенбіз ғой, бірақ енді сіздерге ақтаудың көп нәрселерін
өзімізге аламыз негізі. Сол сіздің жақтарыңызда көп жерде біз аламыз. Да. Біз қазақшылық өте жақсы. Жақсы, өте дамыған, жақсы. Содан біз енді бәрімізде қазақ қой, оны алып қоймыз. Аман болай қайда жүрсе де, кеше ана кімнің Махамбеттің кімнің несінде дастарханда біреу жақсы тұрса айтты. Осы арақ шалатын дастарханымыз көп болсын дейді. Енді ол мағына не то плане, что алқаш болу. Я, денсаулық деген сөз ғой. Міне, арақ шетін дастарханымыз көп болсын дейді. Тағап келатыр екен ғой әңгімеде қалай да. Біреу шошып отыр. Үй, ой деже. Үй, ой тоты. Бүгін керемет мына отырыс болып жатыр жаңа айтқандай. Мына ақтауда отырыстар келіп, керемет бір жақсы көптен көрсетпеген бір отырыс болып жатыр. Сау бол, сау бол. Елге қош келдіңіз, керемет бір жақсы келген екенсіздер. Тек бұны айтып отырмыз ғой, сол баяғыдан енді студент кезден бірге келе жатсыздар. Соған қарағанда енді қазіргі кезіміз, қазіргі бір есеген шақ. Балдар өсіп, енді осындай бір-бірінің қуанышына келетіндей, жақсылыққа келетіндей бір кездер ғой енді, жақсы кездер. Жаңағы өздерде болып жатыр, сіздерге өте қуанышты. Сол сыйластық сезіммен сондай келіп жатсыздар, сіздерге үлкен рахмет. Енді білеміз бір-бірімізді, барғанда енді астымызға үстімізге түсіп, керемет қарсылық жатасыз. Енді бүгін де келіп жатырсыз, енді нұрлы жұмыс тауғасын естімей қалып жатыр ма енді. Екеуі кезек-пе-кезек кейде бір-бірін көрмейді. Жаңа ұзақ айтып жатыр, бір айдай болған болар көрмегенімізге деп. Бірақ та бір-бірін жоқтатпай, ұзақаңында болғанда келіп жатсыз. Енді ұзақаң жұмыста болғанда бізге келіңіздер. Келдік қой? Иә, әлде де енді алда уақыт. Өміріміз, Құдай тек денсаулық берсін алда уақытта. Сіздер бізге, біздер жолымыз түсе сіздерге дегендей. Қазіргі біздің енді тілейтініміз тек денсаулық, сосын балдардың амандығы. Сол тек. Солай-солай. Тек соны тілеп тек ұзақ жасайық. Ой, сау болсын. Қуанышымызды көріп, тек балдарымыз амандығын, амандығын тілеп, үлкен жолға шығайын деп жатыр екен сіздер. Аман есен барып келіңіздер. Ой, сау болсын. Иә, сол балдардың амандығын көзіңіз көздеріңізбен көріп, иә, видео бар ғой, видеомен болса да өздеріңіз қызымызға сәлем айтыңдар. Көріп келудің өзі бір ғанибет қой енді. Иә. Аман барып келулеріңізге тілекшіміз. Сау. Осындай отырысымыз көп болсын. Тек жақсылыққа келіңдер біздің жаққа. Әмин, айтқаныңыз келсін. Аман барып келіңіздер.